Бақуатты өмірдің кілті бейнетте. Қостанайлық Асқар Құсайынов тынымсыз еңбек етіп, жайлы тұрмысқа қол жеткізген жандардың бірі. Әскери азамат егінде егет, малда өсіреді. Келешекте туризм саласында дамытпақ ниетте. Мемлекеттік бағдарламаларға сәтті қатыса білген кәсіпкер бүгінде өзі туып өскен Камен Орал ауылының жастарына жұмыс тауып беріп отыр. Асқар Камен Орал ауылында туып өсті. 2000-ші жылдары мұндағы шаруашылықтар тарап, қора-қопсылар босап жатқан еді. Бұл 20-дан енді ғана асқан жігіттің жанына батты. Сау тұрған ғимараттарды сақтап қалуды ойлады. Ағайындарымен ақылдасып, бір қораны сатып алып, егінмен шектелмей, мал басын көбейтуге ден қойды. В обычной семье две коровы, одна лошадь. Қарапайым ғана отбасы едік. Екі сиыр, бір ғана ат болды шаруашылықты бастағанда. Қазір жылқым 40 шақты. Сиырларым бұйылғы бұзауларды қосқанда 200-ден асты. Өзіме деп қой ұстаймын. Егер адам талпынса, жұмыс істеуге болады ғой қай жерде де. Талаптыға Нұржауат кәсіпкер Меңдіқара ауданында алғашқылардың бірі болып сыбаға бағдарламасына қатысты. Бүгінде шаруашылық жолға қойылған. 5 адамға жұмыс тауып беріп отыр. Еңбек етсе несібесіз қалмайтынына бәрінің де көзі жеткен. Зарплата есть. Жалақым жақсы, отбасымды асырап отырмын. Ешқандай мұқтаждығым жоқ. Ауылдан ешқайда кетпеймін. Өйткені мұнда сенімді. Қазір барлық қиындықтар еңсерілген. Қажеттіліктің барлығы бар. Қатынас та жеңіл. Одан артық не керек? Камен Орал ауылы орман арасында орналасқан, табиғаты сұлу мекен. Кәсіпкер осы жерде туризм саласын дамытуды жоспарлап отыр. Қазір құжаттар реттеліп жатқан көрінеді. Бүгінде ол екі баланың әкесі. Асқар өзі бес ағайынды, бауырлары бір-бір кәсіп иесі. Мен балаларымды еңбекке баулыдым, міне соның нәтижесі, дейді туған анасы. Қаланың үйінен кем болып отырған жоқпыз. Мысалы, жылы суда, ыстық суда, үйде, душ, туалет, бәрі осы еңбектерінің арқасында. Сондықтан да ең бірінші өздері айтатынды, немерелерің өскесін, қалаға жібереміз, мама сені үй аламыз деп. Қазір мен қалаға барғым да келмейді, онда немен аламын мен. Мынау табиғаттың ортасында. Мал азығын жеткілікті дайындаған шаруа қыстан қысылмай шықты. Төлдету науқаны да сәтті өтті. Кәсіпкер енді соқа сайманын сайлап, егіс жұмыстарына дайындалмақ. Асқардың ұраны: еңбек бәрін жеңбек. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы.